Сәлем достар, біз әне-міне дегенше дейін мектепті де аяқтаймыз. Яғни бұл мамандық таңдайтын уақыттың келгені. Ал сен өз мамандығыңды таңдадың ба? Егер таңдамасаң, осы видеоны соңына дейін көр. Себебі біз бұл видеода мамандық жайлы айтатын боламыз. Ал енді мамандықтар жайлы айтып кетсек, қазіргі таңда әлемде 50-ден астам мамандық бар, және жыл сайын оған 500-дей мамандық қосылады. Осы мамандықтардың ішінен әр жасөспірім өзінің жүрегіне тән, өзінің қолына келетін мамандықты таңдауға тиіс. Ендеше сіздерге болашақта өзекті болып қала беретін мамандықтар жайлы айтатын боламын. Әлемде 239 мамандық жаңадан енгізілуі мүмкін, бірақ бұл мәлімет әлде ресми түрде белгіленген жоқ. Бірақ алдағы уақытта енгізілу ықтималдығы жоғары болып тұр. Ондай мамандықтарға мысалға робототехниканы айтуға болады, және электрондық құралдармен жұмыс істейтін мамандықтар бұл жаңадан енгізілетін мамандықтар. Тағы да 95 көп қолданыстан шыққан мамандықтар бар. Олар мысалы басқа салалардың енгізілуімен байланысты болып табылады. Және тағы да 129 жойылып бара жатқан мамандықтар бар. Оның жойылып бара жату себебі автоматтандыру мен цифрландыру болып табылады. Мысалы, оларға айтсақ, пойызды қашықтықтан басқаратын оператор мамандығы жойылуы мүмкін, және қойма қызметкері күзетшісі өзгеруі мүмкін. Әлемде біз естімеген түрлі қызықты мамандықтар бар екен. Мысалға айта кетсек, ол панда бағушы. Бұл мамандық Қытай елінде бар. Бұл мамандықтың талаптары 365 күн бойы сүйкімді жануар пандаға қарау, оның күтімін жасау болып табылады. Және тағы да ойындарды тесттен өткізуші. Бұнда ойыншы ойында бағдарламалаушы жасаған ойындарды ойнап, оның ішіндегі сюжеттер мен графиктердегі кемшіліктерді айтып беру керек екен, оның басты талабы. Менің сіздерге ұсынатын мамандығым бұл IT маманы. Қазіргі таңда жұмыстарда, күнделікті өмірде де технологиялар адамның өміріне маңызды деп танылып жатыр. Сол себепті бұл мамандық алдағы уақытта да қазірде де өз маңызын жоятын емес. Осы технологиялар арқылы қазіргі таңда көптеген жұмыстарды жеңілдетіп жатыр, және оқу бағдарламасына да көптеген өзгерістер енгізілді. Күн сайын түрлі бағдарламалар ойлап табылып, адам өміріне бір жеңілдік әкеліп жатқандай. Сол себепті сіздерге осы мамандықты таңдасаңыздар, алдағы уақытта өз ісіңіздің маманы толып, және қоғамда өз үлесіңізді қоса аласыз. Менің сіздерге ұсынатын тағы бір мамандығым бұл робототехник маманы. Қазіргі таңда әлемде көптеген роботтар ойлап табылып жатыр, және олар адамның күнделікті өміріне, үй шаруасына да өз көмегін тигізуде. Сонымен қатар олар әртүрлі мамандардың орнын ауыстырып жатыр. Мысалға айта кетсек, күзетші роботтар қазіргі таңда пайда болып жатыр. Бұл роботтардың пайда болуы болашақта осы роботтарды жасайтын адамдар мен инженерлердің қажеттілігін арттырады. Сол үшін осы мамандық ешқашан өзектілігін жоймайды деген ойдамын. Себебі қоғам барлық өмір автоматтандыру және цифрландырудан өтіп жатыр. Мектебіміздің 10-шы сынып оқушысы Сүлейменова Алинурадан болашақ таңдаған мамандығы жайлы сұрайтын боламыз. Сәлем, Алинура, мамандығыңды таңдадың ба? Сәлем, мен 10-шы сынып болғандықтан мен өз мамандығымды таңдадым. Ол мамандық Қазақстан тарихы мұғалімі болды. Бұл мамандықты таңдауда не түрткі болды? Себебі мен өзім негізі балаларды қатты жақсы көремін. Олардың білімге деген құштарлықтарын оятқым келеді. Сол себепті таңдадым. Қалай ойлайсың, мұғалімдік мамандық болашақта жоғалып кетпейді ме? Менің ойымша ол жоғалып кетпейді, өйткені қазіргі таңда балаларға білім беру ол осы мұғалімдердің міндеті болғандықтан, олар оған жұмыс жасайды. Жауабың үшін көптен көп рахмет. Болашақта өз мамандығыңыз болып тілеймін. Рахмет.